ұлыбританияда пайда болған коронавирустың жаңа варианты әлемді айтарлықтай алаңдатып отыр Бүгінгі дейін 40-тан астам ел біріккен корольдікпен арадағы әуе сапарлары мен құрлықтағы көліктік қатынастарды тоқтатты осылайша британия өзге дүниеден оқшауланып жатыр арадағы сапарларды еуропа емес үндістан мен ираннан бастап канадаға дейінгі талай мемлекет тұғарды. сауд арабиясы Сау оман кувейт жолаушылар үшін жапқан өткені жаңаштам де деген болжам бар кетсек, вирустың түрі оңтүстік африкадан да табылды алайда оның британиядағы штаммен байланысы жоқ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше ұлыбританияда анықталған вариант тез жұққанымен соншалықты қауіп демес. Вирустар мутацияланады бұл табиғи және күткен жәйт, біркен корольдік жаңа варианттың тез жұғатынын хабарлады алайда бұл инфекцияның соншалықты ауыр екеніне немесе көп адамды өлтіретініне дәлел жоқ ал ақш конгресінің өкілдер палатасы коронавирустан зардап шеккен азаматтар мен экономиканы қолдауға 892 миллиард доллар бөлу туралы құжатты мақұлдады жобаға сенат бүгін дауыс беру керек егер президент дональд трамп қол қойса бұл заң бойынша пандемия кезінде жұмыстан айырылған миллиондаған америкалыққа қаржылай көмек беріледі